Мұғалімдерді бұдан бұлай өздеріне қатысы жоқ жұмыстарға тартса, қағазбастылық салып қойса, және тексеруші органдар шамадан тыс мазалап кетсе, директор болсын, әкім болсын, бәрібір шара қолданылады. Яғни 50 мыңнан 300 мың теңгеге дейін айыппұл қарастырылған. Бір жылдан аса талқыға түскен заңды мәжіліс бүгін бірінші оқылымда мақұлдады. Енді сенаттың қарауынан өтсе болғаны, мұғалім мәртебесін көтереді делінген құжат жайында тілшіміз Ербол Тұрымбет тарқатады. Мұғалімнің оқушысына өзін сыйлата алуы өз алдына бөлек әңгіме. Бірақ мемлекеттің мұғалімнің қадырын қашырмайтындай жағдай жасауы министрлікке міндет. Ауылға дөкей келсе, концерт қойып көшеде жалау ұстауға дейін ерінбей жүретін осы ұстаздары. Сол басы артық шаруадан басын арашалап алу туралы заң жобасының талқыланып келе жатқанына жылдан асып еді. Бүгін мәжіліс бірінші оқылымда мақұлдады. Төрт бағыт бар. Бірінші, мұғалімдарды әртүрлі өзіне тән емес жұмыстарға тарту, қағазбастылық, тексеріс мәселесі. Бұл мәселе бойынша нақты санкциялар қарастырылған. Енді бұдан кейін осындай мәселелер болатын болса, онда осы санкциялар бойынша айыппұл төлейтін болады. 20-дан 120 айлық есептік көрсеткішке теңестірілген. Ұстаздар қауымының мойнынан түсетін тағы бір ауыртпалық – жүктеменің азаюы. Бір орында алып отырған мұғалімге толық 18 сағат берілетін болса, енді оның да көлем азаяды. Сол арқылы бір оқпен екі қоян атып, оқушылардың да миына ауыртпалық салудан құтыламыз дейді министрі. Бір ставка деген 18 сағат. Сол 18 сағаттан 16 сағатқа сүру деген сұрақ енді 10 жыл емес, одан көп уақыт біздің қоғамда талқыланып отыр. Міне, биылғы жылы осы мәселе қазір қолдауын шешімін тауып отыр. Енді біз осы мәселені 16 сағатқа дейін қысқартып, жалпы бұл тек қана мұғалімнің жүктемесі емес, бұл балалардың жүктемесі типтік оқу жоспарларында азаяды дегенді білдіреді. Ал сынып жетекшілігі мен дәптер тексеру сынды қосымша жұмыстар үшін үстеме ақысы екі есе өседі. Бірақ қолданысқа түскелі бері даудан арылмаған электронды күнделікке келгенде депутаттар мен министр бір байламға келе алмады. Өйткені білімді тегін алу оқушының ата заңмен бекітілген құқығы. Бірақ күнделікті қолдануға келгенде оған ақы төлету білім министрлігіне жараспайды дейді депутаттары. У вас платный доступ. Бағасын білу ақылы, мұғалімнің сын ескертпелерін білу ақылы, ұялық қосымшамен кіру де ақылы. Мұның барлығы білім беру жүйесінің құрамына кіреді. Ата-ана мұғалімнің сын ескертпелерін білмейтін болса, баласының үлгерімін қалай бақылап отырады? Министр тұшымды жауап таппай, осы жүйені жасаған IT компанияға өзгеріс енгізу жөнінде хат жазғанын ғана жеткізді. Бәрін айтты, бірін айт демекші. Егер заң жыл соңына дейін қабылданатын болса, мұғалімдердің жалақысы қаңтардан бастап 25%-ға өседі. Бірақ меже одан да жоғары, себебі мұғалімдердің орташа жалақысы бүкіл елдегі орташа жалақының 65%-на ғана тең. Ал министрлік оны 100%-дан да асырғысы келеді. Жалпы осы айтылғанның барлығы жүзеге асуы үшін алдағы 5 жылға 5 триллион 300 миллиард теңге қажет. Ербол Тұрымбет, Роман Арусулов және Владислав Голубцов, КТК.